Келесі жылдан бастап ұстаздардың жалақысы 15-29%-ға дейін өседі. Тәрбиелігісінің негізі саналатын ұстаздар қауымының мәртебесін көтеру керек. Бұл туралы бүгін Білім және ғылым министрлігінің кеңейтілген отырысында айтылды. Сондай-ақ мұғалімдердің жалақысын ғана көтеріп қоймай, біліктілігін арттыруда көзделген. Ол үшін министрлік бюджеттен 40 миллиард теңге көлемінде қаражат сұрап отыр. Халықаралық мұғалімдер күнінің қарсаңындағы жиынға университет ректорлары, облыстық білім басқармаларының басшылары, республикалық колледждердің директорлары қатысты. Еліміздің болашағы Қазақстанның жаңа ұрпақтарының білімді де тәрбиелі саналы болып өсу тікелей ұстаздар қауымына байланысты екен сөзсіз. Сондай-ақ республикада бәсекеге қабілетті мұғалімдер корпусын қалыптастыру елімі дамыған 30 елдің қатарына кірудің кепілдігімен алғыштарын болып табылады.